Мемлекет басшысы қазақстандықтарды балаларды қорғау күнімен құттықтады. Ұл қыздарымыздың парасатты және жан-жақты болып өсуіне жағдай жасау, жас азаматтардың құқығын қорғап, денсаулығын сақтау әрдайым мемлекеттің басты басымдығы саналады. Балалар біздің болашағымыз, сондықтан еліміздегі әрбір жеткіншектің мейірім мен қамқорлыққа бөленіп, үлкеннің қолдауын сезінуі ертеңгі күнге сеніммен қарау өте маңызды, деді президент құттықтауында.